Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Хар күні жылы жүзілік пенен күтіп алатығын хүрметлі замаласылар. Сізлерменен көрсетуіміз арқалы және көрісіп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Сізлерменен нәу бәхардың 12 март күнінде көрісіп тұрмыз. Хар бір күн бәхар нәпесі менен ереде жанға жағымлы. Бәхардың жылы лебі барлық кеулерге сұлу сезімдерді ұялатсын деген жақсы тілекте көрсетуімізді баслаймыз. Әзіз телетамаша көйлер, бүгінгі көрсетуімізде қандай меймалар, қандай темалар дөгірегінде сәубетлесулер алып барлады еген деп қызықсынып отырған болсаңыз, көрсетуіміздің қысқаша мазмұны менен таныстырып өтсек. Олай болса нәубетті анонсқа береміз. Мархамат. Бүгінгі көрсетуімізде сәнеге байланысылы уақия һәм жаңалықларды сөз етуші бұл күн тарихта рубрикасы. Бәхәр мәсімінен ілхамланған шайырлар дөрекпелері. Жаңа инновациялық жойбарлар, жаңа техникалық ісілемелер үстінде жұмыс алып барып атырған замаласларымыздың бірі бүгінгі көрсетуімізде иманда. Мүлетлер ара татулық, дінлер ара кеңпейлік сияқлы ағыла пазилетлер Наурыз байрамында және де көзге тасланады. 13 март қазақ мүлеті уәкілерінің көрсу байрамы, сәнеге байланысылы сюжет. Хаял қызларымыз үшін әжайып шаш түйдегін «Гөзалық сырлары» рубрикасы арқалы ислеп көрсетеміз. Білесіз көрсетулеріміз дауымында сәнеге байланысылы бұл күн тарихта рубрикасын әзеріңізге ұсынып келмектеміз. Бүгін 12 март әптенің пешенбі күні. Сәнеге байланысылы уақия һәм жаңалықларменен таныстырып барушы рубрикамызға нәубетті береміз. Мархамат, көріп тамаша етің. Бұл күн тарихта. Бүгін Маврикий мемлекетінде ғарисізлік күні. Мағлұмат орнында соны айтып өту орылы, Маврикий республикасы Хинд океанының батысындағы Маврикий атауында жайласқан мемлекет. Пайтақты Порт-Луи қаласы. 12 март дүния жүзілік ананас күні. Бұл байрамда диеталық тағам ретінде тән алынған ананастың түрлі сортлары көпшілікке ұсынылады. 1994 жылы Гиннес рекордлар кітабына ең үлкен ананас кіргізілді. Оның салмағы 8 килограмм еді. Ал қазіргі уақытта ананастың 60-тан астам сорты бар. Бүгін Хиндістанда Холи бояулары байрамы кең түрде белгіленеді. 12 март Қытайда ұлыма халқылық терек егу күні. Сонда яқы бүгін дүнияға белгілі неміс физигі Крихкорф Густав Роберттің тулған күні. Ол электр тогы, оптика һәм механикаға байланысылы көплеген ілеме жұмысларды алып барған. Өтіп атырған әр бір күн бізді шығыс халқының жыл басы Наурыз байрамына жақыластырмақта. Бұл байрамда кеулерде жылы сезімлер оянып, бір-біреуге мехір мұхаббат, хүрмет іздет, ауызбіршілік сияқлы ағыла пазилетлер көзге тасланады. Үлкен-үлкен қазаларда қайнап тұрған сөмелектер жәмдескенліктің көрінісі. Халқымыз әзелден жылы жүзілікпенен бір-біріменен көрсген. Көрсуде де үлкен мәні бар. Себебі көрсу арқалы инсанда бір-біреуге болған мехір, жылылық сезімлері артады. Әдетте, тәрбиясы жақсы, жасы кішілер, жасы үлкенлерді ұшыратып қалғанында, біріншілерден болып қолынан алып, ассалам алейкум деп сәлемдесіп, хал ахуалын сұрайды. Бұл да инсанның бір-біреуге болған итібарының белгісі.
Бұндай ағыла пазелетлер ұлыстың ұлы күні болған Наурыз байрамы қабатында көпшілік арасында және де күшейеді, өз көрінісін табады. Бәхәр байрамларының ішінде көпшілік 13 март күнін қазақ мүлетінің көрісу байрамы екерлігінен хабардар. Елімізде түрлі мүлет уәкілері бекем достықта, бауыры кеңлік пенен тынышлықта жасап, абадан тұрмыс кешіріп келмекте. Олар еліміздің хар хилы тарауларында жемісілі менет етіп, мәмлекетіміздің равожлануына өзлерінің үлеслерін қосып келмекте. Бүгінгі күнде көп мүлетлі республикамыз халқы арасында бізге жүдә жақын, туысқан болған қазақ мүлетінің де өз алдына ахметі бар екерлігін білеміз. Осы мүлеттің өзіне тән болған көрісу байрамы әйне Наурыз байрамы қарсаңында белгіленеді. Бұл байрам ескіден бізге дейін жетіп келген ұлы Наурыздың босағасында белгіленуінде де үлкен мәні бар сияқты. Себебі бұл байрамда қапа кеулер өкпе кенеден тазарады. Адамларды кешірімлі, бір-біреуге мүрубетлі болуға шақырады. Әйне ұсындай дидар көрісу һәм Наурыз байрамы Қожелі районындағы 22-ші салы ұлыма білім беру мектебінде де шөлкелместірілді. 13-ші Наурыз көрісу мерекесі. Мында біздің қазақта күнде-күнде қол алысып, құшақтасып көрісе бермейді. Жылына бір мәртебе сол 13-ші Наурыз күні көріседі, құшақтасады. 13-ші Наурыз күні сол үшін көрісу мерекесі деп атаған. 13-ші Наурыз күні таң ертеңнен бастап дастархандар жайылып, міндетті түрде бауырсақтар пісіріліп, көжелер пісіріледі. Сол күні жас үлкен адамдардың үйіне жас кішілер көрісуге келеді. Сол бір күні, бір күннің ішінде жеті үйге кіріп шығып, кіріп көрісу ол әдетке айналған. Бұл тоқшылықты, сол жаңағы жылдың басында сол дастарханымыз қандай мол болса, жыл соңына дейін молшылық болсын деген ниетте болады. Байрам кешесінде мектеп оқушыларының тайырлыған концерт бағдарламалары, мүлліелігімізді сәулелендіре тұғын сахналық көрініслер тамаша көрлерде өзгеше қызығушылық пайда етті. Онда оқушылар қыз ұзату, хаужар, бет ашар сияқлы мүлли үрп әдет дәстүрлерімізді сахналық көрініслер арқалы көрсетіп берді. Өлкемізге Наурыз келді, Наурыз! Баршаңызды Наурыз мерекесіне шақырамыз! Келіңдер, келіңдер! Наурыз тойының үлкен ырымасы Наурыз көже. Наурыз көже кем дегенде 7 түрлі дәмнен жасалады. Оның мәні жаңа жылда тойымшылық, молшылық, татымды өмір болсын деген ырымды паш етеді. Ал қанеке қонақтар, айналайын балалар жеп ішсін деп тамсанып, 7 түрлі дәм салып. Наурыз көже пісірдім, тойға қазан түсірдім, құйдым алтын табаққа, құлшынындар тамаққа. Көжеге жас кәрінді, шақырамын бәрінді. Біздің ата-бабаларымыз әсірлер бойы Наурыз байрамын менет, достық, мүрубет байрамы сыпатында кең түрде белгілеп келген. Өйткені Наурыз өзінің мәнісі жағынан халқымыздың кең пейілігін, оның табиғи гөзалығын аңлатады. Бұл байрам әр біріміздің шаңырағымызға, елімізге құт берекет, ырысқы несебе, қуаныш алып келеді. Өзара татулықты, ауызбіршілікті бекемлеп, ұлы істерге тикар салады. Наурыз мейрамы бүкіл мұсылман халқының ұлттық мейрамы болып есептеледі. Наурыз бұл өзі жаңа жыл мейрамы болып есептеледі. Жалпы мұсылман халқында Наурызда бүкіл мұсылман халқының ұлттық салт дәстүрлері, ұлттық ойындары көрсетіледі. Наурызда бүкіл өкпе, реніш ұмытылып, адамдар бір-біріне жақсы ниет, жақсы тілек білдіреді. Бір-бірімен қауышып, көрісіп, жақсы тілектер айтады. Әлбетте, бұндай өткерлі батырған байрам кешелері жасларымызды мүлли қадіретларымызға садықлық рухында тәрбиелау менен бірге, оларда ана отанымызға болған сүйіспеншілік һәм мақтаныш сезімлерін еле де асырады. Өйткені достықта, тынышлықта тату жасап, менет етіп батырған гөзал диярымызға әр дайым байрамлар жарасады. Байрамларыңыз және бір мәртебе құтлы мүбәрек болсын.
Технологиялардың раважлануы нәтижесінде хазіргі уақытта техникалар әдеуір өзгеріп, заман талабына сай инновациялық техникалар менен әдеуір дәрежеде толысып бармақта. Міне осында техникалық ісленбелерге қызығатын замаласыларымыздың бірін бүгін студиямызға мұрат еткенбіз, демек таныстырып өтеміз. Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің архитектура факультетінің ассистенті Нәжибулла Калиев. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Нәжибулла, міне сіз техникалық ісленбелерді сілеуге қызығасыз. Бұл бағдарда бірқатар инновациялық жаңалықлар жаратқансыз, солай емес пе? Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінде 2014 жылы ассистент оқытушы сипатында жұмысқа жайласып, 2015 жылы инновациялар ярмаркасында Ташкент қаласында қатынасып, сыйлы орынды алдық. Һәм бұл инновациялық көргізбеге 2015 жылдан 2019 жыл дауында қатынасып, 2019 жылы халықаралық инновация ярмаркасында, яғни бір қанша мемлекеттер бұл жерде тек қана есенгі, яғни алдыңғы есенгі мемлекеттерден тысқары, Корея, Япония, Англия, Германия мемлекеттерінен көплеген инноваторлар қатынасып. Бұл жерде біз қауендерімізбенен біргелікте, һәм Қарақалпақ мемлекеттік университетінің бір қанша алымдарыменен, жас алымдарыменен біргелікте жақсы қатынасып, сол жердің өзінде яғни номинация бойынша энергия тежемлі номинациясы бойынша сыйлы орынды алдық, бірінші орынды алдық. Бұл Азербайджан мемлекетіне жақсы технология бойынша берілді, һәм біздің университетімізге, яғни университет командасына бұл жас алымларға, һәм оның қауендерлеріне берілген, яғни бүтін Қарақалпақстан жас алымлары үшін берілген үлкен сыйлық болды. Бұл инновационный ярмарка 2019 жылдың 29 октябрінен 31 октябрь аралығында 3 күн дауам етті. Бұл инновационный ярмаркамызде біз ысыту қазаларының оптимал вариантларын, яғни біздің Қарақалпақстан шариғатын өзіңіз білесіз, суық болуынан қатты нәзір бізде де самал бар. Сол самалға, сол суық климатқа туры келеді, оған масласқан ысыту үскінелерменен, ісленбелерменен қатынастық. Бұл ісленбеміз тікелей қазіргі уақытта ауыл қожалықтарына көплеген газ таминаты жетіп бармаған аймақларға біздер ұсыныс еткен, яғни газ баллоны, яғни пропан газ баллоны менен тұрақлы 25 күн дауамында ысытып беретұғын, 80 метр квадрат аралыққа ысытып беретұғын үскінемізбен қатынастық. Және де бұған қосымша ретінде, яғни отын, көмір, һәм сұйық жанулармен ісілейтұғын ысыту қазаларымызбен қатынастық. Нәжибулла, бір қанша таңдауларға қатынасқаныңызды, ярмаркелерге қатынасқаныңызды айтып отырсыз. Бүгінгі күнде сіз һәм сіз қатарлы жас алымлар тарапынан сол істеп шығылған жобалар тұрмысқа енгізіліп жатыр ма? Хақиқатында қазір қауендеріміз бірге инновация, президентіміз айтқандай, ілім бар жерде істеп шығарудың өмір бақилығы тәміленеді. Солдықтан біздердің, яғни жас алымлардың ісленбелерін қауендеріміз қазіргі уақытта Нүкіс алға құрылыс, яғни Демба бойлар логотип астында ісілеп шығарып жатқан ысыту қазалары біздің ісленбелерімізді әмелиятқа толық енгізбекте. Бұдан тысқары біз енді өткен ярмаркамызда Корея һәм Япония һәм өзіміздің Инха университет, яғни Корея университетлерінің бір қанша программист алымдарыменен котелымызды, яғни ысыту қазанымызды автоматтастыру. Қазіргі уақытта бізде механикалық автоматикамыз бар, бірақ оны біз интернетке жалғау. Қазіргі уақытта білесіз, заман талабы 21-ші ғасыр тікелей технология ғасыры есептелінеді. Жұмысыңызда отырып ысыту қазаныңызды, яғни телефон арқылы, Wi-Fi арқылы сіз белгіленген, мысалға 75 градус болатын болса, котелді 75 градус ысыту қазанын. Егер белгіленген температура сізге, жайдың температурасы 30, я бірде 22-25 градусты тәмірлеп береді болмаса, сіз ярым сағат алдын команда беру арқылы соны жойбарды әмелге асыр жақпыз, құда қалесе. Яғни аралықтан тұрып,
Үйге бармастан бұрын ыстық қойу мүмкіншілігі болады. Ыстық қойу. Енді мен қосымша ретінде, әр бір техниканың негізінде инсанның жаратылысы, яғни Алла Тағала тарапынан жаратылысы көз алдыма сәулелі қосымша ретінде ыстық қазаларын адам жүрегіне салыстырмаңды. Мысалы, мен жүректі котелға мегізедім. Себебі бүйерде горелка вазипасын, газдың тәминаты өкпе деп ойлаймын да, өкпе. Өкпе хауадан демаламыз, сол кезде жүрегіміз қысқарады, һәм кеңейеді. Сол кезде бізде де артерия һәм вена, яғни қан тамырлары. Қан тамырлары, яғни бізде де ыстық қазанында подача һәм обратка дейді. Барушы һәм қайтушы системалар, яғни осы системадан келіп шығып қазан ыстық қазанларын, яғни сол жаңалығын жарату маған түрткі болды. Жүте жақсы, жүте әжайып. Мінекей, сіз ойлап тапқан бұл техникалық ісленбеге халықтың талабы қай дәрежеде? Қазіргі уақытта тек қана Қарабақстанда емес, мен өткенде Ташкент қаласында, яғни халықаралық инновацион ярмаркада қатынасқанымда, көпшілік инновацион ярмаркада көпшілік халықтан ыстық қазаны машқала болғандықтан һәммеге қызығып сұрайды. Бұл қандай, қай жерде істелінген? Өткенде Сұрқандария мен Қашқадариядан азғандай конкуренция болды. Конкуренция болған жерде рауажылану болды. Бәсеке. Енді халықтың арасында Қарабақстаннан шыққан бірінші мәрте деп шығып отырмыз ярмаркада. Сол халықтың арасында бір сұрау бердім халыққа. Ең Өзбекстанда ең суық аймақ қай жер? Қарабақстан. Демек, ыстық қазалардың ең сапалы һәм тұрақтылықты тәмірлеп беретін ыстық қазаларын кім ойлап табады екен деген сұрау бергенімде, сол жерде жиналған халық Қарабақстан деп сенім білдірді. Біз бір жағынан ол жерде халықты сол жерде өзімізге қарату болды, һәм екіншіден бұл ісленбелерімізді жаңалық сипатында алып шығу болды. Жүте жақсы. Енді келешекте қандай басқа да техникалық ісленбелерді ісілеуді ниет еткенсіз? Енді бұл ісленбелерімізге Өзбекстан Республикасы интеллектуал мүлік тарапынан өткен жылы бір жаңалық болды, һәм осы жылы жаңалық болды. Яғни интеллектуал мүлік тарапынан өзіңізге белгілі бұл қарқана, яғни бұл бірлеспенің ешқандай еш уәлаятта, республикамызда филиалы жоқ. Бұл тек қана бұл интеллектуал мүлік, жеке автор патентілестірілдік ыстық қазалары, һәм біздің ісленіп жатқан ісленбелерімізді ісленіп шығарушы қарханамыздың, яғни қауендеріміздің 10 жылдық кепілдік астында логотипі патентілестірілді. Бұл патент деген бұл алымдар тарапынан тән алынды деген. Себебі патентті алудың өзі машқала. Себебі ыстық қазанына ұқсаған 120 ыстық қазанын үйреніп шықтым. 120 қазаннан өзіме дерек 7 қазанды салыстырдым. Һәм солардан кемшілігін, һәм олардан біздердің ыстық қазанның артықмашылығы тәкірарланып, айтылып, жазылды. Һәм патентке лайық деп табылды. Һәм бұл патент алуымыз үлкен жаңалық болды. Ілмей жұмысыма тиісілі көплеген мақалалар жазғанбыз. Міне, өткен жылы, 2019 жылы инфарпакторды һәм Скопс, әзіргі уақытта білесіз, Скопс журналларында мақала шығару жүйеде машқала. Жеке авторлығымда Скопс мақала шығардым, жаздым ілмей басшымызбен біргелікте. Һәм Франция, яғни алымлары біздің тарихи естеліктілігі болған талабы жүйеде күшілген. Міне, бүгінгі күнде ілмей жұмысларда істеп отырған болуыңыз мүмкін. Қандай жаңалықтар бар? Әзіргі уақытта Қарабақ мемлекеттік университетінің ассистент лауазымында істеп, өзімнің ілмей жұмысым, яғни Қарабақстан тарихи естеліктілігін сақтап қалу, һәм олардың сақтау мүддетін асыру темасында 18.01 деген, яғни архитектура тарихи естеліктілерді қайта тіклеу һәм реставрациялау бағдары бойынша ілмей жұмыс алып барып отырмын. Қазіргі уақытта 4 жылдан астам ілмей басшымызбен жұмыс істеп отырмыз. Енді Құда қаласа бір жаңалық өзім күтіп отырмын. Ілмей басшым Хорезм Мамун академиясының үлкен ілмей хадымы, лаборатория
басылығы Дудиева Гаухар Салайына қазіргі уақытта ілмей басшымыз сұхбатында көптеген көрсетпелер берілді. Міне өзіңіз білесіз, археологтарымыз тарапынан Қарақалпақстан археологтарының ілмей жаңалықтары Қарақалпақстандағы көптеген тарихи естеліктер ашылып жатыр. Бірақ тілекке қарсы бұл ашылуларды сақтап қалу жүде бір машқала. Себебі біздер білесіз, 365 күннің, яғни 366 күннің дерлік 320-325 күні ыссық хауа болады, құяшылы күн болады. Хәм бізде жауын шашын бол. Хәм бізде де, яғни туран ғойпаты, бүйірде айтпақшы болғаным, ізей сулары, яғни коррозияға ұшырау машқаласы жұқары. Сулардың барлығы наватқа алып, сақлап қалу тәжірибесін шетел, яғни деректерінен қалай олардың сақлану мүддетін асырып отыр деген темада мен алып шығам. Бұл біріншіден Қарақалпақстан Республикасында тарихи естеліктерге болған сақлап қалудың бір оптимал варианты болады. Хәм біз сол тарихымызды келешек әулетке жеткіземіз деген үміттеміз. Қымбатты уақытыңызды бөліп, студиямызға келгеніңіз үшін сізге миннеттаршылық білдіреміз. Сізден тағы да жаңалықтарды күтіп қаламыз, және өмір мәрте қош келіпсіз. Рахмет. Құрметті телетамашакерлер, көрсетуіміз және давам етеді. Өлкемізде бәхәр маусымы үкім сүрмекте. Бұл маусым дүрітуші инсаларға өзгеше зауқ бағышлайды. Байрамларға толы болған бәхәр шайырлардың қалеміне қозғау салып, қосықлар жазуға итермелейді. Әлбетте, шын кеуілден, шын жүректен шыққан сөздер ғана жүректерге жетіп барады. Нәубетті шайырлар қалемінен дөреген қосықларға береміз. Қарақалпақ қызлары, сейілге жарасар қос бұрым шашы, үштен туған айдай қиылған қасы, миллилікке сәйкес киген лыпасы, зейнің тартар Қарақалпақ қызлары, жүзіне шағылысар өңір моншағы, сәубет лестен қалмас кеуілдің дағы, көздің жауын алар миуалы бағы, хайтта көрсең Қарақалпақ қызлары. Дәлі жігіт болмай өзіне енсен. Қанша гозал болса, бәріне тенсен, әдеби тіліңде айтысып жеңсен, тәжім етер Қарақалпақ қызлары. Кел бәхәрім, кел наурызым сағындым. Әтчек құс қабарлап бәр келгенін, ақ бидайға ырғалады жерлерім, жамалыңды жәннет бағы дередім, кел бәрім, кел наурызым сағындым. Алтын нұрын шашып айын құяшың, құслар салып жақсылықтың ұясын, инсанға ем һәр бір көскен қиясы, кел бәрім, кел наурызым сағындым. Қыстан кейін сағындырып келесең, шайырға ілхам, диханға еш бересең, гөззал қызлар доланады гүллердей, бәхәр келгенлігін соңнан білесең, қарлар еріп сулар тасып сайларда, шайда бүлбіл еш сайрап таңларда, шадлынама жаңлап наурыз байрамда, кел бәхәрім, кел наурызым сағындым. Ата дихан таң сәхірден оянып, нәу бәхәрден ілхам алып, еш алып, ақ бидайы минетінің жемісі, желкіл дейді ана жерден күш алып, тауларда қар дәрия тасын суларға, көлі толы балық үйрек қуларға, бағларында алма әнжір анары, мол табыс тілейміз мәрт диханларға, шаруалары төрт түлік мал айдаған, бәйгі ат шауып ұлақ ойнаған, бәрше дәрттің емі қатық қаймағы, күш жігерін қалқы үшін арнаған, құрылышылар құрып бейік әмірат, жігіт қызға арнап көззал мұхаббат, бар білімін елі үшін жұмсайды, жас әулетлер өсіп сағыл саламат,
елдің сәні биік ымырат жайлары, достылықтың бойында қалқым сайраны, төткіл елді қуанышқа бүлігін, құтлы болсын милли Наурыз байрамы, тәлім ілім жаслар білім шыңында, спортшылар жеңіс ту қолында, алымларың пыда ілім жолында, шешеді космостың сырлы жұмбағын, жердің үсті байлық, астыда байлық, айма-ай берілген нафақа айлық, ең бас байлық, тынышлық, бірлік, денсаулық. Кел бәхәрім, кел Наурызым сағындым. Инсанлар қалбінде достылық гүлдеген, ішкернелік, жаузылықты білмеген, жүрегімнің төрі саған кел деген, кел бәхәрім, кел Наурызым сағындым. Қариялар қадірлі төріңде сыйлы, қасында ақлықлары мегзетер гүлді, күлкілері жасар тады кеулді, кел бәхәрім, кел Наурызым сағындым. Сен келгенде жасылығымды еслеймен, заманым шат қартаюды сезбеймен, халқыма бақыт дәулет алып келгейсең, бәхәрімді, Наурызымды сағындым. Қызларымыз әмеше көздал шырайлы болып жүруді қалейді. Әлбетте, әр бір хайал қыз мәусімге сай шаш түйдеклерін өзгертіп тұрады. Хайал қызлар, экран алына еледе жақынырақ отыруыңызды мұрат етеміз. Қанегеміз көздалық сырлары рубрикасы арқалы әжайып бір шаш түйдегін істеп көрсетеді. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметлі хайал қызлар. Мен сіздерге қазір үй шараятында аңсат ісленетін шаш түйдегін істеп көрсетемін. Демек, шаш түйтегімізді баслаймыз. Бірінші, аңсат сленетоғын шаш түйтегіміз. Яғни, төбеден баслап, шашларымызды айырып аламыз. Не, мұна көріністі. Шашымызды өріп,
екінші қосылған шашымыздың үстіне жинап шығамыз. Әрбір адамның сөйлер сөзі, оның ой-пікірінің көрінісі һәм кеуіл сарайының айнасы. Жәмиетлік орылларда һәм бейтаныс жерлерде сөйлер сөзін көпшіліктің арасынан өз орныңды белгілеп береді. Бір сөзбенен айтқанда, сөйлеу мәдениетіне ана тілімізді жетік білу арқалы ерсіледі. Демек, бүгінгі күнде сөйлеу мәдениетінде ана тіліміздің тазалығына ітібар қай дәрежеде? Ендігі сюжетіміз осы бағдарда. Анық сөйлей алған адам ғана өз ойын айтқанын тыңлаушыға толық түсіндіре алады. Мұнда болса, оның қай дәрежеде өз ана тілін білу ахметлі. Яғни, адамның айтқан сөзі белгілі бір мазмұнды білдіреді, және сөйлеушінің, жазушының ұсы мазмұнға қатынасын көрсетеді. Сөйлеудің сапасы да негізінде оның мәнілігінде, сондықтан сөйлеу мәдениетіне ана тіліміздің тазалығын сақлау оған да зәрур. Бұнда көркем шығармалар, әдеби кітапларды оқу біздің сөйлеу мәдениетімізді және де жетілдіреді. Тіл жәмиетлік құбылыс, жәмиет раважануыменен бірге раважанып барады. Мұдамы таза сөздерменен толысып келеді. Соған бола біздің сөйлеу мәдениетімізде да жаңа сөздер пайда болады. Тіл һәм сөз жүда құдіретлі күшке ие. Сөйлеу уақытында нелерге ітібар беру керек? Біріншіден, тілдің тазалығы, әр түрлі тілдерді біледі екенмен деп шұбарлап сөйлемеу, гәплерімізді бір-біріне мәнілік жақтан байланыстырып сөйлеу, данышманлардың пікірлерінен пайдалану, халқымыздың тілінде әйемгі замалардан бер сақланып кеатырған әжайып дүрданалары болған фразеологизмлерден орынлы пайдалану арқалы инсан өзінің сөйлеуін жоғары дәрежеге көтеруі мүмкін. Жасларымыз арасында тілекке қарсы көплеген ұнамсыз көрінішлерінің куәсі болып қаламыз. Олар бір-біріменен сөйлесіп атырғанда гәплеріне құлақ түрсек, түрлі тілдердегі сөздерді араластырып, әсіресе «короче», «привет» сияқты сөздерді жиі-жиі қолдану арқалы өздерін бір мәдениетті раважланған жаслар сипатында көрсетуге әрекет етіп жүргенінің куәсі боламыз. Бұл нәрселер керісінше сол нәрсені балалардың құлағына құйып қоюымыз керек. Бұндай нәрселер олардың мәдениеттілігі емес, керісінше олардың өзінің ана тіліне деген хүрметсіздігі арқалы
мәдениетінің төмен дәрежеде екендігін көрсететін ұғынлығын біз сабақ барысында оларға ұқтырып өтуге әрекет етеміз. Сондай-ақ сөйлеуде пікірдің дұрыс анық етіп жеткерілуі, логиканың барлығы сөйлеудің төркінінде бұл нәрселерді қалайынша әмелиятта іске асыру бойынша да әмели түрде һәм теориялық түрде балаларымызға сабақ барысында түсіндіріп өтпектеміз. Бұл арқалы біз өзіміздің халқымыздың атын сақлап кетірген миллилігіміздің белгісі болған ана тілімізге хүрметті. Сол арқалы ана тілімізді хүрметлеу арқалы өзінің сөйлеу шеберлігін арттырып баруды бас мақсат етіп алдымызға қойғанбыз. Негізінде ауызекі сөйлеу, сәубетлесі оған пікірлесі үшін анық хам түсініклі. Бірақта мәдениетлі сөйлеу үшін тіл нормаларына әмел етеміз. Себебі ана тіл арқалы біз дәслепкі әліппені танығанбыз. Солай екен ана тіліміздің тазалығын сақлау әр біріміздің уазипамыз. Құрметлі көрсетуіміздің ықлас пентлері, саат тілерінің көрсеткішлері біздің көрсетуіміздің жұмақланғалығын білдірмекте. Әлбетте, көрсетуімізге ажыратылған уақыт шексіз емес. Өткен уақыт аралығында сіздің кеуіл кепиятыңызды көтері алған болсақ, біз өз мақсатымызге ерсген боламыз. Көрсетуіміз дауында бізбенен бірге болған телетамаша көлерімізге өзіміздің мінетаршылығымызды білдіреміз. Басланған күн сіздің өміріңізде жақсы жаңалықтарымен із қалдырсын. Және көріскенше сау-саламат болың. Аман болың, әзізлер.